Мына темекше кеттиндер бар. Адрасман шиктер бар го, жүргөн жерин аластап жүрөтүндөр. Каз жерде темекше жайлы айтсак, башкалар спокойно отура берет. Темекше кеттиндердин цветтери өзгөрө баштайт. Ана ауылдуу жерлерге уже психолог болосуң го, ауыл жерге барасың го, э? Алкаштар жайлуу агыз айтасың го. Ана бир алкаш бирөө менен далбасалап кеп калган го. Мен сразу билем сол алкашты. Үйткөн ана алкаштар дейсиң го, э? Бәрі соған қарайды дейді. Үтсе. Ана не істер екен депші. Мына жерде де, осы жерде айтып отасың го, э? Біреулер темекі шегетіндер қарап. Сразу біліп қалса темекі шегетіндер ше. Сол үшін мына қарамай тұрмын. Тағы біреу жағымнан салып қала ма? Бірақ айтайын, бұл темекі шегетіндер енді қайқа барсаң қайқа бар. Қандай әлсіз екеніңді айтайын. Бұлар үйіне барған кезде Пайғамбар салсам не деген еді? Күніге жатарында аятыл күрсіп оқып, үйіңді аластап жат деген. Бұлар күніге жатар кезде үйлерін темекімен аластап жатады. Алас-алас, бәле жаладан қалас. Бірінші туалет жақтан там артынан бастайды. Үйді айналдырып, алас. Егер үйінде темекі жоқ болып қалса бар ғой, бұлар нан жоқ болса отыра береді. Сабыр, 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 сабыр деп. Бірақ темекі жоқ болса бар ғой, қалаға барып келеді. Үйткен ол баяғы үйін уайымдайды ғой. Аластамай жатпайды ол. Темекімен аластап, түтіндеп, сөйтіп барып тыныш, спокойно жатады одан. Бірақ қараш, қандай әлсіз адамдар. Кішкене түтін үшінші. Қалтасында 50 теңге болсын да, ол нан алмайды оған. Ол темекі алады. Штучный болса да, болмағанда қарызға жаздырып кетеді. Қандай әлсіз біз деймін да. Бір кішкене ғана бір. Кейбір жігіттер, тіптен бишара жігіттер бар. Рамазан айында ораза ұстамайды. Неге десе, темекке шыдамаймын. Құдайдың парызын, Құдайдың бір жағымсыз еткен нәрсесіне ауыстырып алған адамдардан бишара біреу бар ма? А? Бірақ әңгіме айтқан кезде, мен любой жерде тұрам, тұра алмайсың сен еш жерде. Өзіне өз шамасы жетпейтін адам бар ғой, не дейді? Күшті адам деген жігіттер мынау емес күш. Біреуді ұрып құлатқан адам күшті емес. Өзін өзі игере алатын адамды айтады күшті деп. Ана сендегі мынау күш ол ешекте де бар. Ешек те тепкенін құлатады. А еркектің күші негізгі өзін игере алатын күшті айтады, білесіздер ма? Егер күштілер властвовать ететін болса ше, онда жер бетін арыстан мен пілдер властвовать етер еді ғой. Білесіздер ма? Аңдар бар ғой, арыстандар, пілдер. Адам өзі шұқылан тиіспесе бар ғой, айдалада кезіксе, олар қайтады екен адамнан. Не үшін екен білесіздер ма? Олар білет адамның ақыл егесі екенін. Бірінші күш емес, ақыл тұратынын біледі олар. Қандай әлсіз? Бұл мынау әлсіз, сол өз өзін ұстай алмайтындар бар ғой. Мен ашулансам өз өзім ұстай алмайды дейтіндер бар ғой. Оларға даже қой бақтырмау керек. Өзі ол, олар мынандай ағаш дайындап шығады өзі. Ұратын ағаш бар ғой. Аяғын сындырады да мен емес деп жүру керек ол. Өз шалын құлап қалды деп. Әлсіз адамдар. Сол қараш, осы бір түтінді, осы жер, бізде көп сұрақ бар. Бүйтіп өткенде жүрсекші біреу жай келіп, қажылыққа барғанда мен барғаннан кейін темекі шегуге бола ма, болмай ма дейді да. Мен айтам, қажылыққа бармағандарға бұл сүннет, қажылыққа барғандарға болмайды деп кім айтса? Ол қажылыққа бармағандарға да болмайды ол. Бірақ бір қызығын айтайын, осыдан кейін апалар сіздерді темекі бастап кетпеңіздер бірақ. Шын мен айтам, темекі шеккен адам темекінің үш пайдасы бар. А? Айта салайын. Енді пайда бар болған екен, оны айту керек. Біріншісі, темек шегетін адамның үйіне ұры кірмейді. Екіншісі, ол адамға ит жоламайды. Үшіншісі, ол қартаймайды. Не үшін ұры кірмейді? Өйткені ол түнімен деп шығады ғой. Мүк болып ойларсам ше? Ауру ғой ол. Анау ұрылар мына таңға келеді, әлі тірі екен деп ойлайды. Әлі ояу екен деп ойлайды да кірмей кетіп қалады. Екіншісі, оған ит жоламайды. Неге? Ол ауру болғаннан кейін таяқ ұстап жүреді. Қолында таяғы барларға ит жоламайды. Үшіншісі, ол қартаймайды. Неге? Өйткені ол жасына жетпей өліп кетеді ол. Білесіздер ма, бір жылда қанша адам темекіден өлетін? Саған обязательно соны статистиканы көрсетіп отыру керек па? Пәленбай миллион адам осы темекіден өледі, білесіздер ма? Ішін шіртіп тастайды. Бірақ сол ауруды ол не істеп жатыр? Төлеп алып жатыр. Бір күнде ана ең сасық темекі 500 теңге тұрады, иә? Бір айда 15 мың теңге кетеді. Бір жылда
120 000 теңге темекке кетеді. 120 000-ды мешітке берсең өлесің ба? Ha? Бермейміз ғой оны. Расы да. Әр қалада арақ заводын салдырды. Білесіздер ма? Таразда баян бар, Шымкентте пив завод бар. Біліп алыңыздар, пива деген нәрсе арақтан да жаман. Арақ ішкендерді бізде алкаш деп айтады, бірақ бір шындығы арақ ішетін адам біреулер айтып, күніге ішетіндер алкаш деп ше, жоқ, бір жылда бір рет ішетіндер де алкаш. Просто мынау күніге ішетін алкаш, анау анда-санда ішетін алкаш. Екеуі де алкаш олардың. Ал пива ішетіндер ше, олар өздерін культурный адамбыз деп ойлайды. Бірақ пива ішетіндер пиваға арақтан да көр зависимость көбірек болады, білесіздер ма? Өйткені олар өзін алкаш біз деп ойламайды. Шөл қандыру үшін ішіп жүрміз деп ойлайды. Бірақ пиваның ішінде еркектің де әйелдің де гормонын бұзатын элементтер бар. Голубойлардың, лесбиянкалардың көбейіп жатқаны бар ғой. Мына именно пива деген нәрседе еркектің еркектік қасиетін жоғалтатын, қатынның қатындық қасиетін жоғалтатын гормондар, гормонын талқандайтын элементтер бар екен да. Осы әр қаладан арақ заводтарды көбейтті да апа. Сөйтіп не істейді енді? Сөйтті да магазиндерді толтырды. Ал оны кім ішеді енді? Сөйтті да мейрамдарды көбейтті. Ден Валентин, Ден Мареков, Ден Космонавтов, Ден Мұғалімов, Ден Докторов, Ден Милиций. Дендерді көбейте берді, көбейте берді, көбейте берді. Сөйтіп не істеді? Демалыс берді. Біздің күн екендетті өліп ішті ит болды. Ден Бездельников деп ана ауылдағы бос жүргендер бізді де құрметтейді екен ғой деп та өліп мал болып олар ішті. Сөйтті да не болды? Тойды арақсыз өткізе алмайтын қауымға айналды біздің ел. Сондай болды қой апалар, білесіздер ма? Тойды арақсыз өткізеді десе жаназа ма деп сұрайтын. Ал тойыңызға арақпен тілек айтқан адамдар, балаңа арақ ұстап тұрып балам бақытты бол деген адам бар ғой, балам өл деген адам ғой ол. Әсіресе осыдан кейін тәубе етейік жігіттер, және тоқтатайық. Мына магазині барлар, арақ темекі сататындар, қанша арақ сатасың, қанша темекі сатасың, қанша адам келіп сенің магазиннен арақ алады, ішіп алып қанша нәрсе ұрынады, қандай қылмыс істеледі, сен бүкіліне ортақтасып боласың. Қайқа барсаң ойқа бар. Мен сенбей тұрған шығарсың, басы дәу ден сол молдадан сұрап ал бар. Мешіт салсаң, мешіт салсаң, ана мешітке қанша адам кірсе сауап бар ма саған? Ал сауна салсаң, пивнушка салсаң, арақ сатсаң, содан қанша адамның үлесі бар, бүкілінің зардабы саған келіп тұрады. Біліп алыңыз, сол хараммен тапқан табысың бір күні бала шағаңның бір жерін тесіп шығады. Бала шағаңды араммен бағып жатсың ғой, сол баладан бір күні бір иттік көресің сен. Баланы араммен тамақтандырма, ол арам екі түрлі болады. Біріншісі, арақ сатып арамынан ақша табады да, бірақ үйге адал тамақ алып келеді. Екіншісі, сауданы адал істейді, бірақ үйге арақ, шошқаның еті сияқты арам тамақ алып келеді. Балаңды араммен тағамдандырма, оны орыстар айтады, человек есть то, что он есть дейді. Адам не жесе соған тартады деген. Баяғыда айтатын қазақтарды жылқы тектес адам деп, қазір шошқа баққызып жатыр ғой. Шошқаны жей бересің, жей бересің ғой. Жалғыз хайуан бар, қатынын да, баласын да қызғанбайтын. Өте көп қазақтың жігіттері шошқа бағып жүрген. Арақты ше, сатуды да тоқтатыңыздар. Тоқтатайық, тәубе етейік. Құдай берекені бар ғой, ақшаның көптігінен бермейді. Аз ақшадан да береке болады.